Фариза Оңғарсынованың естелігінен. Ұмытпасам 1975 жыл Мәскеудің жазушылар одағынан үйге телефон соғылды. Герман Демократиялық Республикасының бір аудармашы Мәскеуге келді. Сіздерге Алматыға бара жатыр. Сіздің Олжас Сүлейменов пен Әбіш Кекілбаевтың шығармаларын неміс тіліне аударуға өздерінің бір баспасы тапсырған көрінеді. Өлеңдеріңіздің орыс тіліне жолма-жол аударған нұсқасын дайындап қойыңыз деді. Екі-үш күн өткесін әлгі әйелдің жанына Мәскеуден ерген аудармашысы жетісу қонақүйінен телефон соғып, қай жерде кездесуге болады деген өтініштерін білдірді. Ертең үйге келіңіздер деп мекен жайды айттым. Базардан жаңа сойылған қойды бас, ішек, қарынмен сатып алып, жанымыз қалмай әзірлендік. Неміс әйелі жастау, Мәскеуден ергені жасамыз. Олармен келіншегі Клара мен Әбіш келді. Неміс әйелі құмыраға отырғызылған гүл ала келіпті. Қазық арта, шөп шалам, қуырдақ жеп, коньяк ішіп, әңгіме соғып отырысты. Қазақтың ең негізгі асы етті әкелдім де, қойдың басын еуропалық әйелге ұсынып, халқымыздың дәстүрін түсіндіргенім сол еді. Екі әйел бір-бірімен немісше күңкілдесті де, әйде келіп күлсін. Өздерін тоқтата алмай, сықылықтап қояр емес. Мәскеулік әйел менің түсімнен ішкі дауылымды сезсе керек. Қонақ кешірім сұрайды. Тәрелкедегі басты көргенде көгалда жайылып жүрген қой елестеп кетті деп отыр деді де, әлгі күлкісін баса алмай отырған неміс әйеліне қарап, өзі тағы қоса күлді. Бір табақ етті дастарханға қойғаным сол ешкім әлі ауыз тимеген болатын. Мен күлкілерін тыйғанша күтіп тұрдым да, сәл бәсеңдей бергенде, сіздер менің халқымның дәстүрін күлкетіп отырсыздар. Ал мен мұны кешіре алмаймын. Менің өлеңдерім неміс тілінде шықпай ақ қойсын. Ал сіздер есігімді сыртынан жабыңыздар дедім түсімді суытып. Әбіш не істерін білмей, от басқан күйі маған қадалып отыр. Бір ашуыңды маған бер. Үйге келген кісіні қуып шығу ешбір халықта жоқ. Мұның ұят деп шыжық шырға болуда. Менің өлеңдерімнің неміс тілінде аударылуы осылай аяқталды. Әбіш осы оқиғадан кейін 3-4 ай менімен хабарласпай қойды. Бірақ мен кейінде өзімді кінәлі сезінген емеспін. Менің шатақтығым осындай.